Жергілікті тұрғындар үнемі ашық жатады деген су ұңғымасы көшенің дәл ортасында орналасқан. Ересектер түрлі заттармен бүркемелесе де көлік қатынасы үзілмейтін көшеде шұңқыр айқара ашық жатады екен. Бес баланың анасы Айнұр Қалыбекованың сөзінше, Бегасыл көшеде ойнап жүріп, қарсы бағытта келе жатқан жеңіл көліктен қашпақ болған. Сол сәтте ашық жатқан ұңғыма ішіне түсіп кеткен. Оқиға 8 күні үйге кішкентай баламен үйге кіргенім сол еді. Мына қызым жүгіріп келді, құлап кетті деп. Бұл қалай құлады десем, сөйтсем машина келе жатыр екен, машинадан қашам деп аяғы тайып құлаған екен. 2,5-3 метрге. Сонымен үйге даладан шықпасам, анау не деді, ауылдастар шығарып келе жатыр екен. Сонымен аяғым қолым дірілдеп, скорыйға звондасам, заңды болып қалды, бір қарасам, скорый келеді екен. Соны тоқтата салып, скорыйға кеттік. Барып, мынау басынан үш шок неғылып, тіктіріп, обезбаливающий салдырып, сонымен больницаға жатқызды. Оқыс оқиға 8-ші наурыз күні орын алған. Баланың жарақаттанғандығын естіген жауаптылар ұңғыманың бетін 9-ші наурызда келіп жапқан. Бас мен денесінен жарақаттанған Бегасыл 10 күн бойы ауруханада ем қабылдап шыққан. Қазір 3 жасар бүлдіршін түнімен мазастанып шығады дейді анасы. Дәрігерлер бала әр 3 ай сайын тұрақты ем алу қажеттігін ескерткен. Бірақ жалдамалы пәтерде күнелтіп жүрген отбасы үшін шарықтап тұрған дәрі-дәрмек құны оңайға түспей отыр. Менің балам құлаған екен барып, мына кішкінің жауып отыр ғой бұлар. Оға дер жаппаған жоқ, ойлаған жоқ оны жабамыз деп. Енді біз кінәлі емеспіз ғой деп айтып отыр ғой. Кім айтып отыр? Қайрат деген кісі да. Ол қаяқтан? Осы водоканалдың осы тендер ұтқан ана кісінің замы ма, заместитель ма, сол да. Сол айтып отыр ғой. Қандай компания? Шымкент газ монтаж строй ма, сондай. Ашық жатқан су ұңғымаларына кім жауапты? Ресми ақпарат алу үшін Леңгір қалалық әкімдігі, Төлеби аудандық әкімдігіне бас сұқтық. Алған жауабымыз әдеттегідей. Бала құлап жарақат алған соң жаптық. Әлі тағы 100 ұңғыманың беті ашық дейді аудан әкімінің орынбасары. Ал енді қазір мысалы мынау Шымкент газ монтаж жаңағы мердігер мекемесіміз Леңгір суы қабылдануы бойынша мен сізге біраз айтып өтейін. Себебі мынау қазіргі айтып жатқан көше әлі қабылданбаған, соның ішінде жатқан. Бірақ қазір жаптық, орын алған орын жаптық. Оның алдында да айттым, бұрда шыныққаны жұлдыз ұрлану фактілері көп болды. Қойып кетеміз, ұрланып кетеді. Даже орталық көшеде Төле би көшесінің бір жерде ұрлану фактілері болған. Өзі жаңағыда өзіміз резервте бар болса әкеліп қоямыз, жоқ болса күтеміз. Енді сатып алып келеді, оны неғылады. Леңгір қаласында жалпы саны 85 көше бар. Ауыз су құбырын жүргізген мердігер компания Шымкент газ монтаж мекемесі оның 71-ін Леңгір су мемлекеттік қазыналы кәсіпорнына өткізген. Ал Бегасыл уайда құлаған су ұңғымы әлі мемлекет меншігіне өткізілмеген. Әлі 100-ге жуық ашық жатқан ұңғыманың бар екенін шімірікпестен айтқан аудан әкімінің орынбасары. Ұңғымалар мемлекет меншігіне жатпайды деп бала қауіпсіздігіне бейжай қарайтын сыңайлы. Жұлдыз Жасұзақ, Руслан Насеров, Нар Ньюс.